Қанымдар мен мырзалар, жайдарман, Премьер лига, жастар ортасы, бар жанарды жаулаған жайдарман. Сәлем достар, кеш жарық ұлттық арна көрермендері, жайдарманда жарасым маусымы, жарасым маусымының жарасымды дүниелерінің бірі Алматыдағы жайдарман сайыстары. Әні мен сәні жарасқан топтар жайдарманның көркін қыздыруда. Республикалық Премьер лига, Қазақстан КВНО-дағы ширек финал, екінші топ, біз сайысымызды бастаймыз. Құрметті достар, бүгінгі сайысымызға 14 топ қатысады, оның 8-і, жоспар бойынша 8-і келесі жартылай финалға жолдама алуға тиіс. Ал оны бағалайтын және осы жолдамаларға ие болатын топтарды анықтайтын қазір алқасымен таныс болыңыздар. Қазақша КВН жұлдызы қазіргі таңда көптеген көркем фильмде бұл жігіттің өнерін тамашалап жүрміз. Әртіс Дәурен Айдарқұл. Әнші, актриса Ақбота Нұр Сейтмағамбетова. Жаңа бас киіміне қарап өзгеріп кеткен ба деп ойладым. Бұрын қап-қарашқа дейтін, қазір қара бала Нұржан Керменбаев. Ал балалар, сәттілік онда. Рахмет! Бәрекелді. Достар, өткен бағдарламамызда алғашқы бірінші топтан жартылай финалға 8 команда емес, 7 команда жолдама алған болатын, қазір алқасының шешімі солай болды. Бүгін біз толық жолдама иелерін анықтайтын боламыз. Қазақстан КВНО-дағы атынан ұлттың үні болған Қазақстан ұлттық арнасына 9 маусым бойы жайдарманға қолдау көрсеткен үшін алғысымызды білдіреміз. Сайысымызға кезек берейік. Ортада Мұхтар Әуезов атындағы оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университеті капитан Шымкент. Вы готовы, дети? Да, капитан! Газ, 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 газ! Газ, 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 газ! Газбен жүрмесек бензин қымбат! Эй, hey, Алматы! Ширек финал! Эй! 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 Құрметті достар, әдемі қараңыздаршы, эстрада жұлдыздарының жанкүйерлері сияқты. Мысалға, Қайрат Нұртас. Эй! Ернар Айдар. Жан Ахмадиев. Эй! Құрметті достар, біз мықты дайындықпен келдік. Кешіресіздер. Алло, саламатсыз ба? Олжас? Олжас, сен сұрап отырсың. Алло? Аха, жайдарманда, бұратынан сәлт тартшы. Не болды, бірдеңе осы итеріп шығасың? Кім сен, не де бейтеріп атыр, бірде істеп атқанда, бірде әдем кетіп атқан жоқ па, бірде істеп атқанда, бірде билеп саймыз. Оңай алға, солай артқа, кішкене отырамыз, башы ауыр қол. Алға, артқа, алға, артқа, ауызбен билеп саймыз. Қойсай, олмайды ғой. Бұл маңызды ойын болғандықтан бізге ерекше әзілдер керек. Менде Есен аға туралы әзіл бар. Аха. Хабарла. Қымбат достар, көреміз, аттың құлағында ойнайтын шабандоз. Эй, шап! Опа! Шап! Абай.
мынаның несі Есен аға қатысты? Шылқы Есен ағаның кемес па? Бұл болмайды. Актуалды әзілер керек, актуалды. Актуалды әзі менде бар. Қазақстан жақында Иранға жемқорлыққа күресу туралы үйреткелі жатыр. Соны естіген жылқының айтқан сөзі. Тағы не бар? Менде ән. Айтал. Тек баянның қыздары таш сүрейді басарларда тек. Сен бірдеңеден шатасқан жоқсың ба? Олар өздерде шатасшырған, не істерім әлде? Әу, салмақ тәзіл бар ма? Салмақ тәзіл өнекші бір. Салмақ тәзіл бізде бар. Қабарла. Сонымен достар, көреміз Алматы қаласының әкімі өзінің отбасымен. Отағасы, сағат түнгіш болығы ұйықтасаңшы? Жоқ, бірінші халқым ұйықтасын. Сонымен қымат достар, мен деген сөзді өмірінде айтып көрмеген бала. Кім бұл? Аша берсей, өкінбейсің. Сонымен қымат достар, өзінің плюсіна, яғни фонограммасына қатты сенетін әнші. Еркек білмен, тек сөйлеп шуғынатын еркек білмен. Бір ғасырда бір туатын еркек білмен. Жауға сырын айтпай тұрғын, айтқанынан қайтпай тұрғын еркек білмен. Қастан Құрметті достар, кішкентай кезімізде Джеки Чан, Жан-Клод Ван Дам актерлардың айнаның алдында сомдайтынбыз. Сонымен үйде. Ата, жүріңіз шайдайын болды. Құрметті достар, мектеп кезінде әдеби кітаптарының ішіндегі ақын жазушылардың суретін бояп ойнайтынбыз. Бір қызығы, сол ақын жазушылар сол баланы ұстап алыпты. Ой, санасыз. Ұстай алмай қалады деп ойладың ба? Мейлі мына мұрт мақыл. Көзімді немене көгертіп тастағансың сен мен? Ой, санасыз. Ей, мен өмірімде темекі шекпеген адаммын. Маған темекі қыстырып қойнасыз өзі ма? Ой, санасыз. Сен неге ашуланасың? Саған мұрт ештеңе салмаған ғой. Вот именно, мұртым бар еді, қырып тастаған ғой. Рахмет. Рахмет осы. Құрметті достар, елбасымыз болашақта компьютерде отыратындарды кітап оқитындар басқарады деген. Рахмет, Шымкент. Капитан командасы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің басшылығына өз алғыстарын білдіреді. Жалғастырамыз. Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз мемлекеттік университеті болашақ құрамасы Тараз. Бүгінгі керемет ойында кезек біз әлемдеуге Таразым мен өңілді жігіттері сахнада бізді жақсы жинаған бізге досып сыйлаған бұл қажайып ойым бар бізге керек жайдарман ғана жайдарманды ғана жан сетін таразықтар алдыңызда бізге келесі кезеңге өту үшін ана миға қонымсыз бір ерекше бір амал айла тәсілдер олды бар онда айла тәсіл мынау біздің қарсыластарымыздың ішіп жүрген суының орнына ащы су құйып жіберейік дұрыс алдайық сөйтіп тоқтаңдар соларды алдаған сияқты мен де алдыңдаршы бұндай нәрсенің бәрін қояйық деп айттық қой болды қояйық бұндайды қояйық енді осыны жуайық жамбыл не істеп тұрсың сен сен секілділерді мен туып өскен ауылымда не істейтінін білесің ба не істейді тумайды
Бауыржан, білесің ба, мен отырсам музыка шығатын қасиетім бар. Е, қойсын мен. Е, отырсам музыка шығатын қарандар жіктер. Қара мен. Көрді ба, көрді ба, қара. Бұл қасиетім қалай пайдаланы туралы айтайын. Бұрын кішкенді кезімде 5-ші қабаттан дәл колонкаға құлағым қо, қай жермен құлағын туралы айтпақ қойын. Дияс, менде бір жақсы әзілі бар да, со әдемілеп тұрып хабарлап берші. Хабарлап берші. Құрметті көрермендер, бұл әзілімізді Бауыржан өзі үйінен шығарып келіп отыр. Бұл әзіліне қолдау көрсетуге ата-аналары, туған туысқандары, жора жолдастары келіп отыр. Құтты болсын бүгінгі әзіліңіз, әзілге толы болсын нәзіріңіз. Дұрыс бол, не айтып кеттің? Хан, өзің хабарлашы. Жарайды. Біздің командадағы Жамыл есімді жігіт түнгі клубқа жұмысқа тұрыпты. Бауыржан, бұл өлең тек қана Бауыржанға, Бауыржан, туған күніңмен. Құрметті достар, Хатико кинофильмінен үзінді. Кемейтін болса айтып кетпей ма құрсын? Бұндай да жағдай болады екен, Шыңғысханның әскерінің арасында сыныптасы болса. Шыңғысхан, Шыңғысхан, Шыңғысхан. Чина, 11 красавчик, чап, чап! Мұңайып нетесің, сен бүгін ұшасын кетесің. Қоя тұрсаңыз, аға, бір ойна олайық та бірінші. Өзінің айлығының қашан өскенін күтіп тұрған мұғалім. Өсбейтін болса айтып кетпей ма құрсын ма оларды? Құрметті қыздар, 91 тобы естеріңіз аш десе аша бермеңіздер, тонап кетуден мүмкін. 10 жыл бойы хореограф болып жұмыс істеген атамыз өз балаларына өсиет қалдыру үстінде. Балаларым, осындасыңдар ма? Мен сендерге өсиет қалдырам, балаларым. Үлкен балам, мен саған тверк деген биді қалдырам. Ортаншы балам, мен саған тектоник деген биді қалдырам. Кіші балам, осындасың ба? Мен саған ұлттық би қара жорғаны қалдырам. Ал енді мені ұмытып кетпей, жыл сайын еске алып флешмоб билеп тұрыңдар. Қымбат достар, сөз соңында бір қуанышты жаңалықпен бөліскенді жөн көріп тұрық. Біздің Тараз футбол клубы бір команданы ұтты! Yes! Ұтты! Бірақ та 7-ші әсініп кейін қайтарамыз деп атыр. Сіздермен бірге болған жақсы жаңалыққа толы тараздықтар. Рахмет! Болашақ құрамасы Тараз мемлекеттік университетінің басшылығына өз алғыстарын білдіреді. Енді жергілікті командаға кезек береміз. Еркін сайыс, Алматы энергетика және байланыс университеті, АУЭС құрамасы. Қош көрдік, Премьер Лига! Е, достар, ширек финал. Қалай болса да жартылай финалға өтуіміз керек. Өту керек. Жігіттер, е, олай болса мен білем не істеу керек екен. Таңғалдырайық. Е, сен олай таңғалдыра алмайсың. Таңғалдыр деп мынаны айт. Мысалы мен фокус деймін. Ой. Е, мысалы кез келген мына командадағы сені. Ой. Бірақ еш жеріңе тиіспей, көзіңді жұмғызып ашқыза аламын. Ой, көрек. Я көзім жұмш. Е, олай емес. Енді. Әне.
Омыла адамды ақмақ қылып. Бәрі істелады ғойды. Ой, істей алмайды. Ой, мен де істеламын, қара. Бірлік көзің жұмыш. А, мә. Е, олай емес. Бірлік олай емес істейм. Бірлік. Е, Нұрланына, жаңа көзіңді қалай аштың, е? Мен сендердің осылай істейтіндерін біліп, өзім таң қалдыратын дүние алып келдім. Е, қараңдар ма. Зверополис мультфильмдегі ленивисті алып келдім. Е, ана, один домадағы бойы қысқа ұры бар ғой, соны алып келдік, Джо Пеши. Және де Голливудтық актер Мистер Бин. Көрдіңдер ма? Таңғалдырғаннан кейін осылай таңғалдыру керек. Жігіттер, мына шетте тұрған менде бір нәрсе тығып қалайын. А, тығып қал. Алдында көшеде кетіп бара жатырмын, бірақ қолыма ағырайын, сағатым жоқ. Мен сағат сұрау керек қой. Ана жерде екі қыз тұр, бүйтіп қастарына жақындаймын да, қарындас маған таңдай жүрсі. Ана жерде бүйтіп бара жатсам, мен не десем ешкім түсінбейді. Сосын қайталап айттым, қарындас, мен сағатым жоқ еді ана. Мен қалай не десем, бүйтіп айтып жатсам, түсінбейді. Сөйтіп? Сосын сұрдым, сендер екеуін тұра тұрыңдар, мен логопедке барып тілімді дұрыстап келейін деп қайтып келсем, ана екеуі жоқ. Енді дұрыс қой, енді сен күттірмейді ғой, кетіп қалады ғой енді. Бірақ мен неғып мақпын ғой. Неге? Сағатта логопедтен де сұрай салу керек еді ғой. Өз. Алла! Я! Соң қарып, я! Сосын алфавит бөтет. Жап болды, аға. Аға, кіммен сөйлесіңіз? Ойығым ғой. Айтпақ, жігіттер, сіздер кім еді ана, кім ана, кім пакет беріп жүрді? Кім? Мен. А, қойыңшы, не үшін шықтыңыз? Айтпақ, жігіттер, кеше радиодан оқыдым. Сендер де бүгін жайдарман екен, мен сендерге кедергі жасау үшін келдім. Аға, өйтіп шеттен шықпаңыз? Ең қайықтан шығам. Алло. Я. Досым, күзетіңізші, қай, екінші рейін хабарласып отыр. Алло! Я, қай, екеуіңізді қосам. Алло! Сөйлесе еріңдер. Жаттығу аяқталды. Аға, тұр, не оқып? Күлкім жөтелі батыр. Аға! Айтпақшы! Жігіттер, уақыт болды екен, мен кеттім, сериал басталады. Қандай сериал? Әміре. Ол кино ғой, барлық кинотеатрлардан көрсетіп отыр ғой. Мен оны бөліп-бөліп көрдім ғой. Қош болды. Олай болса, тағы біреу кедергі жасамай тұрғанда өз құрамасы. Жалғастырамыз. Құрметті достар, бүгін негізі біздер қызықты әзілдер ойнау керекпіз, бірақ та бізге өздеріңдікін ойнаңдар деп айтты. Сонымен көреміз, өзінің бұрынғы қызының тойын басқарып тұрған тамада. Бағанадан бері Гүлназ деп жатсыздар, енді мен Гүлназ жайлы бір қызық әңгіме айтып берейін. Үйтіп қатты күліп керемесет, бұл тек бірінші әзіл. 17-ші ғасыр өзінің ханымен ұрсып қалған уәзір. Анаған айтшы, жау шауып атыр деп. Мұндай да қызық болады екен, жет атасы да тірі бала, сабақта. Так, Боранбаев, тұр. Ау, апай. Жет атаныңды білесің бе? Танейм, апай. Қайсының номерін берейін, апай? Рахмет. Рахмет. Соңда ойын жайлы.
басын жақсы бастадық. Бір-екі дүниелер көрсеттік таңғалдыратын. Бірінші әзіл жақсы кетті. Екінші әзілді хабарлау керек. Үшінші әзілді ойнамай қою керек. Алдарыңызда өнер көрсеткен әр ойынына жауап бере алатын ауыз құрамасы. Рахмет. АОС құрамасы Алматы энергетика және байланыс университетінің басшылығына өз алғыстарын білдіреді. Жалғастырамыз, енді оңтүстіктен келген ерекше дүние деп қабылдаңыздар. Жетісай медициналық колледжі, Жетісай құрамасы, оңтүстік Қазақстан облысы. Саламатсыздар ма? Құрметті достар, біз қазір ән айтамыз. Әннің дауысқа мән бермейміз және барынша сабырлықпен тыңдаймыз. Ерекше ойын Жетісай қаласында енді хит болып жатқан ән. Моментит куворбілі, маяфлат секретілі, шикаун хота интрат, супелі маш, сірвроме фетілі, фетілі кокетілі, ну май поддар туда, супелі маш, сішті. Ев турок, сану фач прости, ев нус прост. Dar mă te cumva de tinde min de noi pentru ca tu ești subele mea. Wop, eroina, wop, wop, eroina, wop, eroina mea. Wop, Жетісай da, Premier League da, wop, Жетісай лықтары. Мөлдір Әулбек Базияқ керемет әнші омасамды ең бас ниет қой қайырлыға шалмақ. На жалпы жігіттер, бүгін 1-8, бүгін 1-4 ширек финал. Жартылай финалға қалай болмасын өту керек. Дұрыс. Сол үшін біз өте 1-8-ден де қатты ойнауымыз керек. 1-8-ден қатты ойнаған жоқпыз ғой. Сол қатты ойнау керек болып тұр ғой енді. Жігіттер, мен Алматыға келіп бір байқағаным, мына Алматыда кәдімгі Инстаграмда оқырмандары көп адамдар тегін суши жейді екен. Енді біздің Жетісайда суши деген жоқ емес, бар. Бірақ оның тегін Асан Пердешев қана жетті. Оның үстіне біздің Жетісайда сол кісіде ғана Инстаграмда оқырмандары кі деп тұрады. Сонда кі деген не ол? Кі деген ол көп деген ғой. Олай болса, қыздары қас тергеннен көрі мақта терген жақсы көретін жетісайлықтар, кеттік! Достар, бірінші 42 күні мектеп оқушылары алғашқы қоңырауға барады. Дәл сол кезде осындай белсенді оқушылар болады. Достар, қиялымыз барынша іске қосамыз. Регеттер фильміне Шалқай ауылдың баласы түсе қалай болады? Бауырым. Ойбай-ай, жаным-ай, жаным-ай. Құдай-ай, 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 қабырғамай, қабырғамай, жаным-ай. Достар, концертті мүлдем жүргізе алмайтын жүргізуші. Ой болса, келесі сөз кезегін аудан әкімі Ғ. Исмаиловқа беремін. Сонымен Алматы қаласы жүкесі қатты тозған таксист. Жігіттер, такси ма? Такси ма дегеніңіз, сіз ғой такси. Такси, а? Мақыл. Қайда бара жатсыңдар, жол болсын. Көктөбе мың көге. Көктөбе мың болмайды, қазір бензиндеген көтеріліп кетті ғой. Бір жеті жығылыңдар. Жеті жығылып кетті, болып, болып. Жігіттер кеттік. Қайда бара жатсыңдар ау? Көгі жаңа айттым ғой, көктөбе дедің. Көктөбе деп келісіп отырдық көгі, кет барадырық. Көктөбе болады? Көктөбе барадық. Болады көктөбе, барамыз ғой көктөбе. Қанша бересіңдер? Қанша бересің дегеніңіз, көгі көктөбе 700 деді, отыр деп отырғыз балдыңыз ғой, 700 теңге береміз. 700 болмайды жігіттер. Бір мың қылыңдар енді. Мақыл, мың болса мың, мақыл, мың болса мың. Сен де барасың ба көктөбеге? Я, мен де барам. Сен де, бәрін көктөбеге қой. Төй, көке, бәріміз көктөбеге барадырмыз. Бәрі, онда жолдарым болсын, мақылмаз. Хабарласыңдар жеткенде.
Рахмет. Құрметті достар, қоғамда ақылды адамдарға қарағанда ақылды нәрселер жаттап алып, өзін ақылды қып көрсетіп жүрген адамдар болғанда, біз сіздерге ақылды нәрсе айтып, сіздерді алдамайық қойып, сіздердің алдарыңызда өнер көрсеткен, шынайылықты өте қатты жақсы көретін Жетісай құрамасы. Рахмет, достар. Жетісай құрамасы Жетісай медициналық колледжінің басшылығына өз алғыстарын білдіреді. Колледж директоры Тоқбергенов Музуравша Лаулия ұлына. Жалғастырамыз Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті филология құрамасы. Алдарыңызда тіл мамандары, бұдан артық біле алмаймыз. Кеш жары қалмады! Я, құрметті достар, біз филологтармыз. Жігіттер болашақты ойлап бір бизнес ашып алайық. Ашайық! Бизнес, бизнес. Ашайық! Мамандық бойынша. Дипломмен ашайық. Дипломмен. Арнайы қазақ тілін үйрету курстарын ашып алайық. Екі түрлі курс ашайық. Біреуі айына 13 мың, біреуі айына 15 мың болады. Е, Қайрат, сонда 13 мың мен 15 мың айырмашылығы не? Енді 15 мыңның ішіне пиццасы мен кальяны кірмейін ба? Жігіттер, міне қаз көшеде картон етін көкелеріміз, Абай атамыз кейбір өлеңдерін бізге арнат деп жүр екен. Мысалы. Ақырын жүріп, анықпас, еңбегін кетпес, далаға, өзіңде бармен көзіріп, сол көзір деген сөз айтып жүр екен олар. Но қазақта керемет сөз бар, заманыңа қарай тақияңды түзе деген. Сіздерге ыңғайсыз естілуі мүмкін, бірақ қазақ әдебиетінің ерекше жанрларының бірі ол қарғыс. Қарғыс та заман өткен сайын өзгеріп тұрады, қымбатты достар. Мысалы, мынандай қарғыстың түрлері бар. Тендер ұтып алатын адамдар бар ғой, олардың өзара қарғыстары болады. Қандай? Бөлінген ақша бөлінген жерге жеткірер деген. Сосын мынандай қарғыстар бар. Заманауи қарғыстар. Мысалы, қызын жігіт тастап кетеді. Мысалы, Мадина, мен сені тастап кеттім, мен қарғаш. Бағжан, еш қашан саған менде қыз жолықпасын, білдің ба? Жақсы қоп. Әй, жақсы қоп. Әй, мынау қарғыс емес, мына тілек қойын алайын. Ендеше төбелестің 10 түрлі тәсілін білмесе де, кітап оқудың 30 түрлі тәсілін білетін филологтар, біз жалғастырамыз. Қайырлы кеш достар, сонымен көз алдымызға елестетеміз. Қазіргі әдеби шығармалар тендер арқылы ойнатылса, қалай болады? Ассамайк, мәке! Қалайсың? Қалайсың, не қылдың? Бұйыртса, Абай жолы деп отырмын. Ақыр отып алыпсың, енді сөзін жемей дұрыстап жаз бітіре. Бөлінгеніне қараймыз ғой, өзің не қылдың? Мен ана Алпамыс Батыр жырын алған ғой, халықтық деп әңгіме шығарып отыр, соның құжаттарымен жүрмін, жақсы. Қымбат достар, аң патшасы арыстан шаштаразда. Мысық қылып тастамаш, тек мысық қылып тастамаш. Достар, сонымен ауылда болған оқиға. Ассалаумалейкум, атамнау. Уағалейкум, ассалам. Балам, амандасып кеп баған екесіндер, өркендерің өсін. Еш қашан біреудің алашымын аттамандар. Таудай талап бергенше, бармақтай бақ берсін дейді. Жігерлі болыңдар, талапты болыңдар. Әрдайым бейіктерден көрініңдер, бас маңдайларыңа бес ел бақ жабысып алып кетпей қойсын. Ал не үшін келбедіңдер, айта беріңдер. Негіз бата сұрайын дегеніміз, мақыл әуімен енді. Рахмет. Қымбат достар, сөз соңында жалпы қазіргі кезде жастарға көп мін тағылып жатыр. Қазіргі жастар кітап оқымайды деген. Негіз ол олай емес, қазіргі жастар кітап оқиды. Оған бір дәлел. Қазақтың ақындарын, жазушыларынан қандай кітаптарын оқыдыңдар соңғы? Мен Абай Құнанбаевтың Абай жолы деген, Мағжан Жұмабаевтың Абай жолы деген кітабын оқыған болатын, екі томын. Енді үшінші томын оқиын деп жатырмын алдағы уақытта. Қазақтың
ақындарын. Құрметті достар, осыған байланысты бізде бір сұрақ бар. Бұл қыз Мағжан Жұмабаевтың Абай жолы деген роман қандай кітапханадан алған екен? Және жоқ, негізі бұл қызда да кінә жоқ. Бағдарлама, таңғы бағдарлама. Ұйқысынан тұрып келіп тұр қыз. Ол негізі түнімен дайындалған оған. Бірақ жүргізушілер басқа сұрақ қойып жіберіп тұр да ол қызға. Жоқ, олай емес, Қайрат. Ол бәрін біліп тұр. Абай жолын Мұхтар Әуезов жазған біліп тұр. Ол просто хайп жасағысы келді. Көрдіңіздер ма, хайптың әдеби түрі де бар. Енді мынау қарындасым, ренжіме енді. Сені мына жерде жұрттың алдында барынша ақтап алуға тырыстық енді. Әдебиетпен өнер ұлы болмай, ұлт ұлы болмайды. Ұлттың ұлылығын ұлықтау жастардың қолында. Сіздермен бірге болған филологтар, назарларыңызға рахмет. Филология құрамасы Қазақ ұлттық университетінің студенттер мен магистранттар кәсіподағының басшылығына өз алғыстарын білдіреді. Жалғастырамыз. Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университеті сарыарқа құрамасы Астана. Шоу-бизнестің отаны Астана қаласынан келдік. Әбеке, мына сөзің қаздар алқасына тиіп кетеді деп ойламайсың ба? Неге? Шоу-бизнестің отаны Алматы? Осы сөзінен кейін Нұржан Керменбаев ағамыз тұрып, жағынан сал жіберсе не істейсің? Қарап тұрмайсың ғой. Қалашасың олай қарай кетеді. Қайырлы кеш, Алматы! Мені бірде төрт чирек финал. Керемет ойын көрсету керек. Не айтамыз? Саясат айтайық, саясат. Саясат? Болмайды айтуға саясатты. Неге? Сен Астана қаласынан келдің. Ертең Астана қаласына кірмей жүресің ғой, саясат айтсаң сосын. Болмаса бүгінгі ойын туралы жағымпаздан айт. Жағымпаздануға болмайды. Неге? Себебі Астана қаласынан басқа қалаға барып жағымпазданған адамдарды көрген жоқпын. Ал басқа қаладан келіп Астанаға жағымпазданғандарды бір талайын көрдім енді рас. Басқа нәрсе айтайық та. Есімің Абеке? Нені? Қазақстан мочалық шығарудан бірінші орында екен. Пах. Мочалық шығарудан әлем бойынша бірінші орын дейді. Мені осы туралы айтайық, болатын әңгіме ғой. Оны кім зерттеген, кім біледі оны? Оны зерттеудің қажеті жоқ. Мысалы, биыл біз жартылай финалға өтіп кетсек, бізге достарымыз келеді де сұрайды. Жумаймыз ба дейді. Мені сосын мынау үйленем деп отыр. Әселге. Әселге үйленем деп отыр. Үйленеді. Сосын бұған достар келеді. Жумаймыз ба дейді. Мені. Сосын мынау үй алам деп отыр. 27-20-25 пен. Бұл да ертең үй алғаннан кейін достар келеді. Жумаймыз ба дейді. Мен былай ойлап қоямын да. Біз машалық шығарудан емес, басқа нәрседен бірінші орын жақтымыз ғой жоқ. Жігіттер, менде ән бар. Қандай? Алматы ең алғашқы лақап атым. Лақап атым емес? Сенің атың байыс қой? Алматы деген лақап ат келмейді ғой саған. Бұл былай тұрсын. Кеше Жас Отанның съезіне бардық. Ойбай, Дулат Мұхамедқалиұлы келеатыр, Дулат Мұхамедқалиұлы келеатыр деді ана жерде. Сөйтіп табақ-табақ еттер алып шықтық. Бір доцент, профессор келеатыр ма деп дайындалып тұрсақ, Найтиондағы Зак келеатыр ана жерде. Сөйтсек оның аты Дулат Мұхамедқалиұлы екен. Оған табақ-табақ ет көпті қылады ғой оған. Неге? Олардікі бір шелек кефси ғой. Сөйт жаңа Зактың қасына бардым. Бет түріне қарасам, бетінің бәрі мейкап. Мейкап дегеннен шығады. Қазір қыздардың бәрі мейкап қолданады. Мейкапқа қасына 3000, қабағына 5000, ерніне 20000 теңге кетеді. Жалпы айтқанда бетінің өзіне 20000 теңге кетеді ғой. Міне, бетімен кеткен 20000 деп осыны айтамыз, құрметті ағайын. Құрметті ағайын деген несі? Тоқташ сабзал. Үстіне микрофон ішіп тұр ғой сен. Сен сонда
бізге айтпай той бастап жүргенін ба абзал? Ең болмағанда, ең болмағанда мені музыкант қып алып шықсам болады ғой. Суып кеткен ет, жартылай қалған кола шетінен қорғатын ем. Ай, түсінікті абзал. Бөлек костюм кием, бөлек костюм кием. Осы сөзіңді енді түсіндім абзал. Тасташ. Ойлан абзал, заказ келет кетет, достарың мәңгілік. Жо, жігіттер, негізі менің ойым ақша жинап сендерді Дубай, Египетке апарсам деп ойлаймын. Біле білсеңдер, Египетте біздің жер, бейбарыс бабам жатқан жер. Құрметті алматылықтар, біздің Астана қаламыз, Астана қаласы екіге бөлінеді. Сол жақ жағалау және оң жақ жағалау болып. Сіздерде де дәл солай, Алматы қаласы. Төменгі жақ және жоғары жақ. Естуімізше жоғары жақта қалталы азаматтар тұрады дейді. Мына Алматының тауларының жылжығанына қарағанда жоғары жақта кісілер ұнамаған ау деймін тауларға. Сөз соңында біздің Астана қаламыздағы Еуразия ұлттық университетіне қонаққа келіңіздер. Бізде тау жоқ, бірақ таудан биік тұлғалар жетерлік. Сіздердің алдарыңызда өнер көрсеткен Лев Николаевич Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетіне шыққан сарыарқа. Рахмет, Алматы! Кешірмейтін алдансың ба өмір деген бағдаршам сабыр сақта бауырым қызыл түсті аңғарсаң ай-ай-ай-ай-ай-ай. Сарыарқа құрамасы Еуразия ұлттық университетінің басшылығына өз алғыстарын білдіреді. Қазақстан КВН одағы атынан Нұр Отан партиясы Жас Отан жастар қанатына өз алғысымызды білдіреміз. Республикалық жоғары лига сайыстары Жас Отан жастар қанатының қолдауымен өтуде. Жалғастырайық. Ортада Шәкәрім атындағы Семей мемлекеттік университеті инженерлік технологиялық факультеті шатыр жайдарман тобы. Алматы қаласы. Бірде төрт жерек финалы. Шатыр жайдарман тобы бұл ойынға мүлде дайындалған жоқ. Себебі бізде уақыт болған жоқ. Қателіктер болса, айып етпеңіздер. Не деген импровизация? Сәлем берім көремен, бірден жалқа көшемен. Бізде жаңалықтар көп. Бізде өте жаңалықтар көп. Мысалы, біздің Сұлтан әлімгейден өзінің іс-қимылдарын және бір шешімге қабылдай алмайды. Маған бір қандай қыздар атпай қандай, латын қыздар болғандай бір, орыстың қыздар болғандай, түрлері қап қара бір орыстың қыздар болғандай, көздері сығыр, құлақтары аппақ, шашы қып қызыл, жалпы қырғыздар. Ал біздің қаршыға әлімгейден баланың сөзін сөйлейді. Е, жігіттер, Кондор Макгрегор мен Заттыбек төбелесі кім жеңеді? Макгрегор ғой. Макгрегор. Ай, білмеймін. Заттыбек тоже не подарок. Ол жай. Алдында маған бір бала келеді. Ен бала дегенде анау жігіт бар ғой. Сол жігіт келеді. Ен жігіт деген анау аға кен. Сол аға келеді. Ен аға дегенде шал енді анау түр бар ғой. Сол шал. Эй, шал. Біз бір-біріміз сөзімізді бөлмейтін, салақтың қолында бір-бірімізді салатын. Е, Нұржан ол бастырды. Е, командамыз. Не оқылды? Нұржан, біз Алматыда екінші ретпіз. Бірақ бізді ешкім қолдауға да келген жоқ. Неге келген жоқ? Көрсетші қанша адам келген? Анау, анау. Бірден неше екен айтсаш? Екеу. Let's get it on. Екі адам қойнауы егер шатыр жадырман тобы инаша! Shake it down! Рахмет! Құмырсқалардың әңгімесі. Джиги-джиги, жиналдаш, жиналдаш! Не оқалды, дос? Батян тапта кетті. Дос! Қазақ
Рахмет. Көлік таңдай алмайтын аға. Көлік сатасың ба? Иә, сатам. Ауы кісілер келе ма? Келет, болды алам. Жоқ, аға, шындеген моторын... Жоқ, ауы кісілер кеп тұр ғой. Келет, болды алам деймін. Сіз көлікте түк түсінбейсіз ғой деймін. Қалай түсінбейсің? Оны орындық мына жағын бұрасаң арқасы түсей ма? Түсет. Болды алам деймін де. Балалық түсінікпен қалып қойған бұзық жігіттер кинотеатрда. Здарова, бандиты. Смурфики басалды ма? Смурфики біт қалды ғой. Тө-йо! Ертерек келу керек, жарай жүй кеттік, батутқа барайық. Мен бірінші ғой. Кезік-кезік мен ғой, родной! Айгүл Расамаха студент кезінде жатақханада. Расамаха, колбаса турып жүрш? Болмайтын нәрсе сатып жүрген аға. Бауырым, ішкі қалталасың ба? Қалта? Тұныш-тұныш-тұныш қалта деп айғылымыз үш. Ішкі қалталасың ба деймін? Қанша адам? Енді 500 мың. Мың! Үй, тұныш айғылымаш деймін. Аласың ба, алмайсың ба? Менде өзімде бар ғой. Қойш! Үй, тұныш! Өзінің маньяк екенін білдіріп қойған аға автобуста. Әй, мына қазір жастарды айтам. Мүлде тәрбие жоқ. Нағаштан не ана? Не ана? Ондайлар биту керек бар ғой. Үстіне бензин құйып жіберіп, жағып жіберіп, күлін жинап-жинап қапқа салып, лақтырып жіберу керек бар ғой. Немесе қой деп айту керек. Бала емес пе, бала? Бұның бәрі әзіл. Адамды күлдірте білу оңай іс емес. Қазақстан футбол құрамасы. Сіздердің алдарында өнер көрсеткен Шатыр Жайдарман тобы. Ортада ұлы дала еріктілері Райер Жайдарман тобы, Алматы. Сүйікті қаланың сүйікті тұрғындары, қайырлы кеш! Премьер лига, 1-4 ойындары, баланың әңгімесін айтып тұратын уақыт жоқ аналар сияқты. Жақсы-жақсы нәрселер керек, кімде не жаңалық? Жаңалық міне. Кән жаңалық? Ресейдің Омбы қаласындағы Дубановка ауылының тұрғындары өздерін Қазақстанға қосуын ұсынып отыр екен. Анау жақсы жаңалық қой? Қосыпсақ. Ақыры қосып отыр екен. Жейлеп, Лондонда да өзімізге қарай қосылайық. Лондонда? Не істейсің ба қосып? Ойлаш, шенеуніктер елімізден ақшаны алып, шетелге қашан төлейді де Қазақстаннан ат шығады. Олай қосатын болсақ, Дубайды қосып алайық. Сосын жатамыз туған жерінің топырағына аунап. Жігіттер, ақыр қосып атыр кезде Байқоңырды қосып алайық. Ол онсыз да бізде тұр ғой. Сол тұр ғой, бір жақсы жағынан пайдаланайық та соны. Құндыз, Құндыз, сен осы неге тұрмысқа шықпайсың? Жоқ, шылмен, Құндыз. Сұрайшы. Тұрмысқа неге шықпайсың? Ой, жігіт қарамайды. Кезінде ретрикан пайдаланып қалуым керек еді. Енді жүрім сондай бір программа шыққан күтіп. Сүйікті қаланың сүйікті құрамасы Royal. Менің атым Қожа фильмінде Қожа.
өте тендек болса. Бұзом, бұзом, мен қақ қуам. Қатты ұлып көтетсім, еші қапырды өш, пожалуйста. Әнші Серік болса, Елобек, душқа түсіп жатып, ыстық су қосылып кетті. Көк байрақтай желбіріп, көк аспанда шырқады, жігіттердің сұлтаны, қазағымның жігіттері. Аузына е болмасаң, салып қалу өте оңай. Сонымен отбасындағы кешкі ас. О, мама, папана кешкі ас өте дәмді ол, достаң бір жақсы бір темек болса. Барлығымызға белгілі Леонардо да Винчи өзін әйгілі Мона Лиза суретін 20 жыл салған. Сонымен елестетейік, 20 жыл да Винчи суретін аяқтауда. О, последний штрих. Мона, міне. Қайсы? Фу, өшір, басынан салшы. Жігіттер қыздармен кездесіп бергеннен кейінгі айтатын сөздер топтамасы. Негізі, инстаграмдағыдай емес екен түрі. Сағыз алып барғам дұрыс болған негізі ғой. Күлмеңдер, күлмеңдер, затау машинасы бар өзіне. Жігіттер, үйленетін болдым. Құтты болсын, құтты болсын. Берса той, күзде дейсің ба? Жоқ, срочно. Рахмет. Достар, ойын соңында... Аслан, сөзімді бөлсем. Бөл. Байқау үшінері бірді дөтке өткелі кішкен жыл-жыл көткен сияқтыз. Бізді көшетті адамда таңы атады. Қош. Байқау үшінер ма не? Өй, қарапайым қалғымыз түпті жыл-жылдарын өстан дейді ғой бізді. Кеше, мен официант болысайтын кафеге Нұржан Керменбаев келді. Сосын? Өйті, маған қарап тұрда таңы дау дейм. Әңгімге қай тарттарын білмей. Официант заказ ала ғой дейді. Менде жұлдыздың қасында жұлдыз болғасын. Әңгіме айтып тұрмаймын қасында. Заказ алдым да кетіп қалдым. Кішкенеден кейін таманшы болды да. Шот деді. Түсіндің ау деймін біздің командаға келмейтін. Бірде төрт көріп, одан сайын жұлдыз болып кеткен Роял. Жігітті намыс Қоянды Қаныш Имантайұлы, Сатпаев атындағы ұлттық құрама. Ұлы дала еріктілері, рахмет. Келгенде беріңнен ұстап мен сені. Қимылдайық бірге. Роял командасы Алматы қаласы Альфа Академия басшылығына өз алғыстарын білдіреді. Жалғастырайық, ортада Ақтөбе гуманитарлық колледжі, феномен Ақтөбе. Достар, бірден кешірім сұраймыз. Жалпы феномен ерекше қолыз. Біз бүгін барлығын керісінше істейміз. Я-я-я. Менің бір ерекшелігім, бірінші істейм, сосын бар ойланым. Өй, сен сияқтылар қазір көп, жартысы үйленіп атыр. Өй, кері кеткендер. Сендер өмірдегі шынайы образдарыңды мен жерде әзіл қыл айтып тұрғандарыңа жол болсын. Өй, сен бәрін керінше істейсің, білесің ба? Кеше мұнаған бағдарламаға көрермен боп бар дедім. Кейіпкер болып отқаның не? Тақырып қандай? Ерте үйленген жастар. Адам емессіңдер сендер, бір тым жақсы таныстыра қойын десем, мынау мысалға, душқа кірердің алдында сүртініп кіреді. Ана, жаңадан төселген асфальтты қасып барып, құбыр жөндейтіндер сияқты дейсің ғой, ау? Естігің келген осы ма, мынау түсінікті ананы қойсайш, машып біткеннен кейін ставка қойым жүр анау. Ана шетіндегісі мал танымайды. Қойды зеңгі баба бағады дейді, ал не дейсің ау? Ей, сонда теңдігімге бақтырып жатсың? Шопан ата. Ешкін іші. Ойсыл қара. Есекті. Ішкере баба. Сендер бар ғой, лақ басындар, шайасындар сендер, дом істемейсіндер, ей бар ғой. Тай! Өй, бәту әсіздер. А? Сөздің парқын сүнбейтін, кітаптың кіріспесен әр аспағандар, а? Өй, қара сөздің қаспағын жек көрмегендер. Әй, сендер бар ғой, ешқайсың оңған сиырдың жапасы емессіңдер. Мә, өркен ана, сиырды қатып ағатын шопан аталар сияқты айттың. Қойшы! Сендер бар ғой, берген нәрсені келістірмейсіңдер. Келіскен нәрсені бермейсіңдер. Ой, өркен,
айтып отырмын, кешегі өткен матчқа ертең ставка қоямын, шығарып беремін деймін. Е, қойшы. Сендер дым келістірмейсіңдер. Сендермен мына сақалым сапсып, сендермен ойнап тұрғаным өзімді ұяламын. Сендермен қалай бастайтынымды білмейді екенсің кәдімгі дейді ғой. Е, қала! Келді! Достар, көреміз. Алматы қаласы, Сейфуллина көшесі, қаланы дұрыс білмейтін таксист. Қаскелің 200. Отыр. Тамашалаймыз. Ауланың сыртында тығылып темек шегіп тұрған бір топ жігіт. Ешкім көріп қалмайды ғой, шеге берейік. Шегер, шегер. Біреу кезде тыға саласыңдар ғой. А, болды, болды. Тық, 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 көкеге, көкеге, тық, тық, тық. Ой, қалай болдыңдар, амансыңдар ма? Ассалаумағалейкум, көке. Уағалейкум ассалам. Оп. Анау не? Бұның қол сынықпаған. Аха. Оп, ассалаумағалейкум. Анау ше? Бұның мұрын сынықпаған. А, сен ше? Қой, мен шекпеймін ғой. Достар, уақытты кері айналдырып көрейік. Егер бұрынғы заманда қазіргіде журналистика болса. Ассалаумағалейкум. Тікелей эфирде жаңалықтар қызметі. Бүгінгі аптаның жаңалықтарына шолу жасайық. Қамалдың сыртында қалмақ жігіті мен алты бақан тепкен қазақ жігітінің әрекеті көпшіліктің назарын ілікті. Төлегеннің түнгі клубтағы тірлігі көпшіліктің жағасын ұстатты. Және де Абылайдың асына шаппаған шабандозды мәңгі бақи ат жарыстан шеттетіп тастады. Осы және өзге ақпараттар бүгінгі жаңалықтарда. Аха, ал енді қазір келіп жеткен жедел ақпарат. Жекпе-жектен аман оралған батырымызбен тікелей эфирде сұхбат. Білмеймін енді, шайқас жақсы болды. Бұл жекпе-жекке ұзақ уақыт дайындалдық. Енді қарсыласы мықты болды, енді бір 3 сағаттай шайқастық қой. Енді осы шайқаста маған қолдау білдірген қолбасшыларыма рахметімді айтам. Алдағы жоспарыңыз қандай? Енді алдағы жоспар мына басты ханға тап. Достар, көрейік, өмір бойы МАИ қызметкері болып жұмыс жасаған ағамыз үйінде. Мысалға, балам, мынаны сенің директорың деп алатын болсақ, ал мынау сенің еңбек пәнінен беретін ағайың. Ал мынау практикант. Ал мынау ше? Мынау балам мектепке келген комиссия. Комиссия қызыл түсті, көрдің бе? Ал мынау ше? Мектептен шығып келе жатқан комиссия. Ал мынау ше? Бұл көрші Володя ғой. Мынау ше? Володяның ұлы. Медис қой, шешесі қазақ қой. Көке. Ау, балам. Жаңалығым бар. Аха. Үйленетін болдым. А, жақсы ғой. Үйленгенің балам өзіңе плюс, бізге минус балам, бізге минус. Көке. Аха. Ана қыздың суреттерін қарашы. Қане? Міне. Не жіберген? Ана фотоны қарашы. А, бұдан саспай ақ қой балам. Бұл дымды білдірмейді, ештеңе дымды алмайды бұл. А, мынаны көрші. А, онда үйлену керек балам, үйлену керек. А, мынау ше. А, құтты болсын, егіз ғой. Құрметті достар, құрметті алматылықтар, құрметті қазылар алқасы. Бәсеке бар жерде қашанда өсу бар. Ал Алматы бәсекелестікке ең таптырмас қала. Ақтөбелік феномен. Біз әлі өскіміз келеді. Феномен командасы Ақтөбе гуманитарлық колледжінің басшылығына өз алғыстарын білдіреді. Жалғастырамыз. Атырау облысы Қызылқоға ауданы Миялы ауылы Майами Жайдарман тобы. Құрметті алматылықтар, Премьер Лига арнайы сіздер үшін Атырау облысы Қызылқоға ауданы Миялы селосы Майами құрамасы кетті. Жайдарманның әлемі ұйқымызды ұрлаған, сұлу әсем қыздардың қошеметі де арбаған. Ғашық болып қалған мәңгілікке саған жастық шақты сыйладың. Жеңіске де қалған азана бір қадам чемпиондық құдалдан. Алматыға келіп ақшаға үй төбелестіріп жүрген Майами кеш жарық Алматы! Болды болды жігіттер, енді төбелестейм!
Иә, достар, ауылдамыз. Алматыда екінші рет біз. Алматыға келіп бір байқағанымыз, Алматыда кәдімгі біздің ауылда мысалы бар ғой, бір адамның басына 9 қойдан, 8 ешкіден, 16 түйеден, 28 тауықтан, 66 жылқыдан келеді. Ал Алматыда бір адамның басына 2 машина, 1 иттен келеді. Бекарс, сөйік күлмес. Біз Алматының халқын қорқыты қоймес. Күлді түгелі отыр. Сәк қашама қайтам, сөйік түрік қорқынышты деп. Енді келші, келші. Парасат, қорқынышты ұрал айтып атысың ғо? Иә. Мысалы, көз алдыңа елестетші. Біздің командадағы Бекарс қапшағайдың жолында. Күн тас қараңғы. Жалғыз өзі. Жаяу құрт, құрт, құрт деп жүріп келеді. Иә? Бір кезде жолдың жанынан бір кішкентай зомби атып шығып, Бекарсқа қарап. О, әке десе. Қарш-қарш-қарш. Бітсе. Қайтсе. Бітсе деймін. Қайтсе. Осылай істесе. Ей, Жәлел, осы кезге дейін екеуің ғана сөйледіңдер. Мен ауылға барған кезде бәрі айтады, сен неге сөйлемедің деп. Осы үшеуің жүріп маған бір сөз бермеңдер. Осыдан бүгінгі ойында бір сөз бермесеңдер, мен командадан кетем. Тимурлан, бүгінгі ойында мен саған сөз берем, аласың ба? Тұр ойна көр! Әй, сен басын жасай ма? Әй, қай бабаңнан көрдің батырға батыр сөз салғанын? Көрдім. А? Жоқ, дәл осы оқиғаны көрдім. А, мына оқиға бұрын болған сияқты болып тұр ма? Иә, иә, болған сияқты болды. Е, ондай болады, болады, болады. Алдында әжем айтты ғой. Қайыр болсын. Қайтты емес, айтты деймін. А, айтты ма? Алдында әжем айтты ғой. Кішкене бала дүниеге келеді ғой. Сол кезде кішкене баланың түсіне өмірбаяны кіреді екен де, сол сақталық бата кейбір жер болған сияқты болып тұрады. Бәсе, мен дәл осы оқиғаны көрдім, мен білемін. Көрдің бе? Көрдім. Не болды? Дәл осылай сахнаға шықтық. Алматы халқын қыран топан күлкіге қарқылдық. Ол ештең емес, ойынның соңында Есен аға мені шақырып алды. Маған айтады, сен командадағы салиқалы сымбатты жігіт екенсің, команданың ажарын ашып тұрған екенсің дейді. Сен айт, маған айтады, сен Алматыда қал, мен сені Фемида жайдарман тобына кіргіз жіберем, жоғарғы лигада ойлайсың дейді. Жоғарғы лига. Мен айттым а? А, сені айтты капитан, сен тыстамаймын ғой капитан. Иә. Капитандарыңда жақсы жігіт екен, ірі жігіт екен. Денелі жігіт екен, онда бір командаға кіргізе жіберем деді. Қайда? Тараздық бұзық қыздарға. Қайда? Бұзық қыздарға, күшті қашақпен тұрасың бейді. Сен өзің сонда жоғары лигада жүрсің, Алматы қыздардың қасында тұрам ба? Сен өзіңше болма, біле білсең, ер адамның түсі керісінше болады, әйел адамдікі қайталанатын. Қойш? Иә, тек әйел адамды қайталанады. Негізі бар ғой, менің гармондарым жетіспейді. Мен дүниеге келгенде үйдегілер қыз деп ойлаған ғой. Узида бір қырымен жатып қалғанмын ғой бүйтіп. Парасат, жалпы сен жақсы жігітсің. Ойнап айтам, еркекпен ойнап айтам. Ендеше Алматы, Абаяның бойындағы мороженое сататын жерді цон деп ойлап жүрген Майами құрамасы келді! Достар, ауылдық балдарды қалалық мейрамханалардан бірден байқауға болады. Номерогыңыз? Эй, киім тапсырмайсың ба? Номерок. Алматыда бар жұлдыз жүректер, Астанада бар мың қыз үміткер. Деме жоқ жоқ болар көп көп. Құрметті көрермендер, ойын соңында сіздердің алдарыңызда өнер көрсеткен Юсуп Мералының қарындастарын Түркиядан келді деп ойлап жүрген қызыл қалалық Майами құрамасы.
менде шамам алдым аман қарлар қаптап таулардан қорғап өтемін саңғарларда тап жарықтың жылдамдығында жолда қалдырам мен болсам арман тұлпарым арманнан да бар. Майами командасы Атырау облысы жастар саясаты мәселелері жөніндегі басқарма басшылығына өз алғыстарын білдіреді. Жалғастырайық, енді маңғыстаулық топ. Маңғыстау облысы Жаңаөзен қаласы жалын жайдарман тобы. Жайдармандар жалын тобы, бөлмегеннен елін көбі, жүрмеден дегенін қолы, бірақ оған қиналма, алдыңызда жалын, қадамды басты алға, өзірді қарсы алын, бірде төрт финалда. Assalamualaikum Kazakhstan. But when everyone said you can't do it, get it out your head. And I remember when they said don't try, you ain't gonna make it, no, not this time. Ha, I'm sorry you're wrong and this is the moment that I choose to seize. I used to wake. Қараңдар мен қалай жасайтынымды. And I remember when everyone said you can't do it, get it out your head. And I remember when they said don't try, you ain't gonna make it, no, not this time. I'm sorry you're wrong and this is the moment that... Аласыңдар ма мені командаларыңа? Сосын бірден айтып қойын, сендер ана пирамида құса бір-бірлерің үстіне мініп тұрасыңдар ғой. Сол ең жоғарысында мен тұрмын. Түсінікті ма? Я, жігіттер, міне Алматы қаласы өте әдемі қала, әсем қала. Сендер енді байқадыңдар ма, байқамадыңдар ма білмеймін. Бірақ менен мына Алматының жігіттері бар ғой. Иә. Беттері әппақ қой кәдімгі бар. Нәп нәзік бар ғой ана. Бетінде бір әжім жоқ. Қолдар дейтін тап таза, аяқтары түп түзу. Я, басым бетті ана бала бар ғой шынымды. Е, негізі бар ғой, сол әдемілік осы табиғатқа байланысты деп қоямын. Алматының табиғаты. Табиғатын Алматы. Енді біздің түрлерімізге қарап ағайын, Маңғыстаудың табиғатын біле беруіңізге болады. Бізде күн шығып тұр. 52 градус ыстық. Мынаның бәрі айтады бізге 73 жылғы жігіт деп. Мына 99 жылғы жас бала. Е, не өйт, команд баласы тұрып отырсың, міне бар ғой міне. Тым жақсы, ай десе аузы, күн десе көзі, тым жақсы бала бар ғой міне. Е, Алматыда 4 жыл оқыған жоқ қой, не айтып тұрсың сен? Құрметті достар, бізде жағымды жаңалық. Білесіздер, қазақ аруы байқауын біздің Маңғыстаудың ару қызы ұтып алған болатын. Енді біздің түрімізге қарап, Маңғыстаудан сондай әдемі қыз шығады ойламаған шығарсыздар. Ендеше сіздердің қошеметтеріңізбен жалын-жағдай ма тобы кеттік! Серега, қос! Көреміз 17-ші ғасыр жаугершілік заман. Алға, қазақтар, алға! Ме, қатындығын дей кеттім ғой! Біздің команданың жігіттерінде осындай жағдай көп болады. Сәбеттің баласың ба? Я, я, сәбеттің баласың, сәлем бе, қалайсыз? Шәп жасып өліп, сақал салып алыпсың ғой. Тұқымызда бар сондай. Шақтырмайым.
30 жыл педагог болған. Аталарың дейтін әсістердің кезінде чеп-чілдір болып, әдей болып жүретін еді ғой. Сөйін білмейсіндер ғой сендер кәзі. Әже, сен мұнда отысың ғой? Немерем ғой, немерем ғой, немерем ғой, немерем ғой, немерем ғой, немерем ғой, немерем ғой. Мұндай да болады екен, өте ұмытшақ жігіт дүкенде. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Маған... Не алас? Маған... Бір-бірден бері қойыз, а жо-жо-жо. Бір-бірден? Так, үйден шықтым, есікті кілтедім, мұнда келдім. Сізде мүмкіндік бар? Қандай? Қоңырау шалу қуат. Анама қоңырау шалам. Алло, ана, маған не алды бедіңіз? Нан, о, маған нан керек! Құрметті достар, міне бүгін Әбубәкір жолым үлкен жетістікке жетті. Әбубәкір, сіз осы жетістікке қалай жеттіңіз? Енді мен деген... Көреміз тұмауратып қалған радио жүргізуші. Иә-иә, достар, құрметті радио тыңдармандар, 9-шы мамыр ұлы жеңістің 70 жылдығына орай Астана қаласы Қазбеде орталығында өтетін кешімізге шақырамыз. Кеш қонақтары Бақпал Жүнісова, Бәдина Садуақасова және Бұлықпан жолында. Бұлықпан одан басталады ғой. Баға бәрібір айтып, бұзар тобы келеді. Көреміз 3 сағат бойы такси тоқтатып тұрған жігіт. Мен орнында қыз болғанда ғой, мана алып кететін еді. Оппа, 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 мен саған ғашық болдым, оппа, оппа. Қарамай жүрсің маған, жотта, жотта, айтшы бота, бота, бота. Рахмет. Құрметті достар, сіздермен бірге болған сахнаның артында командаларға балам деп жүрген жаңөзендік жалын. Рахмет. Жалын командасы жаңөзен қайырынды жандары еріктілер тобына өз алғыстарын білдіреді. Қазақстан КВН одағатынан Алматы қаласы әкімдігіне алғысымызды білдіреміз. Республикалық жобаларға осы Алматы қаласы әкімдігі қолдау көрсетуде. Жалғастырамыз тағы да бір астаналық топ. Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университеті Энерго Астана. Целиноградтан келдік, сәлем, верный! Қыматты қазылар алқасы, арғарай отырасыздар ма? Түкіріп сөйлейтін әдетім бар? Бұл жұт қойдым. Қалпы достар, кеше қызық болды. Инстаграмда отырым, бір танымайтын қыз өзіме сосиска, ой, подписка жүрді. Сосын бір кезде отырым, ол өзіме лайк басты, мен де лайк бастым. Сосын дайректе сәлем дейді, мен сәлем деймін. Кездесек дейді, кездестік, жүрек дейді, жүркеттік, үйленейік дейді, ойлан қалдым. Сосын лайкымды алып салдым, подпискамды алып салдым, сөйлеспей кеттік. Сосын бір кезде отырым, Есенаға лайк басады. Мен де лайк бастым. Сәлем дейді, сәлем дедім. Кездесек дейді, кездестік. Жүре бермей үйлен дедім маған. Сосын ана қызға қайтадан лайк басып, подписка жасап, сөйлесіп кеттік қайтадан. Жалпы достар, оң қолымызды демография деп алайықшы бәріміз. Және демографияны көтерейік. Бәріміз. Бірақ қолмен демография көтерген бір түрлі екен, ол iPhone X-ті өзім сатуан адал еңбегіме түсіндің ба? Айтым ба, нормал жұмыс істейтін қыздар. Айдам бұл. Жалпы достар. Алло, жаным. Қалайсың? Әйелім ғой, әйелім ғой. Қайдасың? Перзентханада? Жайша ма?
Бала? Кімнен? Менден? Қойы? Шақырмайсың, менде қатысым бар ғой. Бетек, баланың атын Бауыржан Байбектің құрметіне орай Евгений деп қояйық. Әзіл деп отырмын. Қазір бүкіл көрермендер шақырайын. Құрметті Алматы қаласы, сізден барлықтарыңызды бүкіл Алматы қаласының перзентханаға, шілдеханаға шақырамыз. Дәл осындай перзентханалық көңіл күйде Энерго Астана, let's go! Сонымен перзентхананың алдында. О, барлықтарың келіпсіңдер ғой. Ауылдағы түнгі клуб. Сабира, шай ішіп аласың ба? Қымбат достар, қазіргі таңда интеллектуалды бағдарламалар өте көп. Сонымен көреміз, интеллекттері өте төмен адамдарға арналған бағдарлама. Сәлем, сәлем, достар. Бүгінгі біздің жарысымызға, финалға өткен ең көп ақша берген адамдар өтір. Ендеше дайын болсаңыздар, бастаймыз. Бірінші сұрақ. Корейский салаттың отаны? Корея. Дұрыс. Келесі сұрақ. Жарылыс болған жерді сипаттаңыз? Ақыш, Невада. Дұрыс емес. Семей полигоны. Дұрыс емес. Бұдыш. Дұрыс. Әуенді сұрақ. Мұқият тыңдаймыз. Зұлқия, Юрқия, Иқандирай, Сабирай, Көзіпай, Назирай, Нағимай, Бәрімай. Бірінші қыздың есімін атаңыз. Орқия? Дұрыс емес. Венера? Дұрыс емес. Неймар? Дұрыс емес. Сұрақты қайталаңызшы? Бірінші қыздың есімін атаңыз. Бірінші қыз. Дұрыс. Келесі сұрақ. Понти Жорабеков пен кір жуатын машинаның ұқсастығын табыңыз. Екеуі де айнайта алмайды. Дұрыс. Келесі сұрақ. Арманда үш алма, оның біреуін досына берді. Арманда неше? Алма. Дұрыс. Келесі сұрақ. Абайдың бірінші сөзін айтыңыз. Мама. Дұрыс. Келесі сұрақ. Жауабын ешкім білмейтін сұрақ. Роза Рымбаева нешеде? Білмеймін. Дұрыс. Келесі сұрақ. MC Сайлаубектің ойынша ғарышқа ұшқан алғашқы адам. Юрий Гагарин. Дұрыс емес. Юрий Гагаре, Мабаре, Югаре, Эврибаре. Дұрыс. Келесі сұраққа асықпай жауап беріңіз. Аң патшасы? Арыстан. Дұрыс емес. Арыстан. Дұрыс. Келесі сұрақ. Соңғы сөзді қайталаңыз. Қайталаңыз. Дұрыс. Келесі сұрақ. Қытайша жұмбақ айдары. Мұқият тыңдаймыз. Он ти зай шон куа шыңғын фэде панге. Үтік. Дұрыс. Келесі сұрақ. Кімнің бойы ұзын? Менікі. Дұрыс. Ей. Кімнің бойы қысқа? Онікі. Дұрыс. Ей. Келесі сұрақ. Ұлттық арнадағы ең күлкілі бағдарлама? Жайдарман. Дұрыс емес. Жайдарман. Дұрыс. Рахмет, достарым. Байқасаңыздар, Жайдарман мен Жан-Клод Ванда мұқсас. Екеуі де жыдан басталады. Энерго Астана, Роза Рымбаева, 60-та. Энерго командасы Қазақ агротехникалық университетінің басшылығына өз алғыстарын білдіреді. Жалғастырамыз. Алматы технологиялық университеті. Юсуф Мироғылының қарындастары. Не болды, қандыңыздар ма? Алдында бір 7 секунд белеп едік, ренжіп қалыпсыздар ғой. Соған сіздер жылап, тамақ ішпей қойып, үйдегілермен ұрсып, оқудан шығып кетіп, әскерге кетіп қалыпсыздар ғой. Не болды, сонша бір биге үйісіп жатсыздар.
Ертең сөйлемей қойсам, бүкіл Қазақстан болып шетелге кетіп қалатын жарсыздар. Анель Сенсон, дереу арада сыртқы істер министрлігімен ақылдасайшы. Ой, бәрекелді. Вот не хотим, а шутим. Қыздар, мына тақпақ естеріңде ма? Қандай? Сиыр атасы зеңгі баба, түйе атасы ойсыл қара, қой атасы шопан ата, жылқы атасы қамбар ата. Дүйсенбек ата деген естімеп пе едің? Жоқ, ол кісі қандай жануар баққан? Ол кісі бота, қозы, құлыншақтарды баққан. Анау қамбар ата мен шопан аталар тойға кететін кезде балаларын осы Дүйсенбек атаға тастап кеткен, соларды бағып берген. Ал кейбір деректерде былай берілген, Орхон мен Енесей өзендерінің бойында қамбар ата жылқысын бағып жүрген кезде аяғын крокодил тістеп алған екен. Соны көрген Дүйсенбек ата дереу арада National Geographic каналының журналистерін шақыртып, болған жайды камераға түсіртіп алған. Қыздар, мен осы Қазақстанның болашаққа бағдар, рухани жаңғыру деген стратегияларын дымда түсінбеймін. Уайымдама, оны түсініп жатқан ешкім жоқ. Оны шығарып жатқан адамдардың өзі де түсініп жатқан жоқ. Мына байқасаңыздар, өте салмақты әзіл. Бұған анау-мынау адам күле бермейді. Күлуге духы да жетпейді. Өзіміз де әрен айтып тұрмыз. Жетекшіміз елбасын танимын деген соң ғана айтып тұрмыз. Кейіннен ойланып қарасақ, елбасын бәрі таниды екен ғой. Бүгін сендерге жаңылтпас жасырайын. Сендер соның ішінен мақал тауып алыңдар. Жауабы жұмбақ. Алдайын болсаңдар мен бастайын. Түбірасында шеше-шеше кеше неше сынды кесе. Жақша жабылған, көбейту. Еңбек етсең ерінбей, тояды қарның тіленбей. Бөлу, белі бүкір, алысқа түкір. Ол не? Бәле. Қыздар, баяғыда анда әңгіме болшы еді ғой. Түнде айнаға қарап тұрсаң, ар жағында қорқынышты апа шығады деген. Я, менде сонда жағдай болған. Кеше түнгі сағат үште ұйқымнан оянып, су ішуге тұрған ғой. Сол кезде көзім айнаға түсіп кетті. Қарап тұрсам, қорқынышты апа тұр. Апа, қалыңыз қалай десем, бұрынғыдай емес, ұмыттыңдар ғой мені дейді. Мә, қыздар, сол қорқынышты апаға тегі көңіл бөлмеге тік қой. Жоқ, әйгерім, біз ол қорқынышты апаны ешқашан ұмытпаймыз. Ол мәңгілік біздің жүрегімізде. Ел есінде, қаншалықты балаларды қорқытса да, олардың жүрегінде мәңгі қалатын қорқыныш тапа. Біз сізді ұмытпаймыз, біз сіздің есіміңізді ұлықтаймыз. Жалғастырамыз, соңғы командаға кезек береміз. Қазақстан Республикасы Қорғаныс министрлігі, Құрлық әскерлері әскери институты, Жұлдызды жігіттер, Алматы. Азаматтық өмірде 91 тобының әндері хит болып жатса, әскери өмірде мынау әуен хит болып жатыр.
шырқайтын ән қазақ, бір қазақтың бақыты. Армысыздар байтақ елдің тұрғындары! На көріп тұрғандарыңыздай, біз полигоннан келіп отырық. На көбісі айтады дейді, әскери қызметшілер отбасыға қарағанда полигонда көп болады деп. Сіздер қателесесіздер, біздің жанұямыз әрдайым жанымызда. Сіз дұрыс айтасыз, әке. Ой, жандармен. Барындар, аталарыңмен амандасып келіндер бар. Саулық тілеймін, Есен ата. Әкем айтқан, сізді де әскери қызметші деп, осы қызметкерлер. Қиындықта бір-біріне көмектеседі дейді ғой, сол рас па? Рас. Біздің әкемізге көмектесіңізші, әйтпесе полигонға кетіп қалай береді. Әке, айттым болды, уайымдамаңыз. Тамерес, мен саған үйтіп айтып деген жоқпын ғой. Импровизация ғой, әке. Кеттік балалар. Олай болса, отбасымен қатар отан тыныштығын бірге сақтап жүрген жұлдыз жігіттер, біз бастаймыз. Саулық тілеймін, достар. Курсанттардың тыңдап өскендерін бірден байқау болады. Сапер кезекті бір миссиясында. Жарылуға 10 минут қалды. Ежан? Е? Қаз күте тұры? Ұйықтап қалма, хабарласам. Іші пысқан саперлар. Ұйықтап қалмады ма, Жан? Е? Әй, не істеймеді мен? Жеңілдің сен, бәке, жеңілдің! Құрметті достар, біздің құрамадағы Бақбергеннің демалысы аяқталып, достармен қоштасуда. Ал Бақберген, сау бол. Құрметті достар, бәріміз театр сойынын білетін жарымыз. Көреміз театр сойыны біздің нұсқада. Алматы қаласында да осындай таксистер бар екен. Такси! Саяхатқа дейін 500 теңге. 500, отырыңдар. Кеттік жігіттер. Мынаған көп қой. Сен шықшы. Болды, кеттік. Рахмет.
Соғыс ол ең қорқынышты дүние. Ал сол соғысты отан үшін өтіп шығу әр азаматтың борышы. Әлімхан ұлы Олжас. Сіздердің алдарыңызда болған ол отан соғысын ардагерлерімен таныстырып өтетін жұлдызды жігіттер. Рахмет. Рахмет, жұлдызды жігіттер командасы, Қазақстан Республикасы Қорғаныс Министрлігі Құрлық әскерлерінің әскери институтының басшылығына өз алғыстарын білдіреді. Сайыс аяғына жақындады, барлық топтарды ортаға шақырамын. Командалар ортаға. Қазақстан КВН одағатынан Қазақстан ұлттық арнасына алғысымызды білдіреміз. Тағы бір алғысымыз Қазақстан КВН одағатынан Нұр Отан партиясы Жас Отан жастар қанатына да республикалық жоғары лига сайыстарына қолдау көрсеткені үшін алғысымызды айтамыз. Нұржан Керменбаев, бүгінгі сайыс туралы қысқа нұсқа. Иә, қайырлы кеш, ассаламу алейкум. Расымен де өте жақсы ойын болды. Жігіттер, қыздар, көп көп рахмет. Талаптарыңа нұр жаусын. Мен бір мына жақта белгілеп қойған командаларым бар еді. Соларды атап өткім келеді өзім үшін. Әуес құрамасы, әуестіктерің, жалпы Жайдарманға деген әуестіктерің тоқтамасын, шаба беріңдер. Соны айтқым келеді. Жетісай құрамасына шынайылықтар үшін рахмет айтқым келеді. Тамаша. Сарыарқа құрамасына батылдықтар үшін. Кәдімгідей ешкімнен қорықпай. Расында да көздерінен барлығы көрініп тұрды. Көп рахмет. Шатыр Семей расында да шатырды қозғады. Тамаша. Әрине тағы да Астанадан өте бір жақсы энергетикасымен келген энерго командасына бір қошеметтеріңіз болсын. Менің атар командаларым болса, менің үздіктерім. Мен жалпылама үшіміз бойынша дауыс бергеніміз. Қазір оны дәурен айта жатыр. Аха. Рахмет. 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 Өте тамаша болды. Ақбота Нұр. Қайырлы кеш, Алматы. Бүгін тағы да көзім жетті. Осы өзде қазақ елінде, алаш елінде осындай талантты, дарынды, әнші де, биші де жігіттер қыздарымыз барына. Оның үстіне бізді күлдірте білген. Дұрыс па? Келісесіздер ме? Енді мен мына жерде бөліп жармай ақ қояйын. Жігіттер қыздар, мен сіздерге ризамын. Керемет. Алға қарай жылжи беріңіздер. Дәурен. Ал, дәке, өзіңіз қысқа нұсқа. Ассаламу алейкум. Шынында да өте керемет ойын болды премьер лигамызда. Солардың ішінен дегенмен келесі бір үш команданы мен белгілерін айтқым келеді. АОС, керемет, иә? АОС, бәрекелді. Шатыр. Сарыарқа құрамасы және Энерго. Осы бір командалардың ойындары өте керемет ұнады. Ал қалғандарымыздың ішінде тоже некоторые прошли вроде. Так. Рұқсат болса енді. Иә, келесі жартылай финалға жолдама алған топтарды. Жартылай финалға өткен командаларды атауға рұқсат етіңіздер. Сонымен кеттік. Біріншісі капитан Оңтүстік Қазақстан облысы. АОС құрамасы Алматы. Жетісай құрамасы Жетісай. Сарыарқа құрамасы Астана. Шатыр Семей. Майами Атырау. Жалын Жаңаөзен. Охо-хо. Және Энерго Астана. Осы командалар біздің ширек финалымызға өтті. Рахмет, Дәурен. Осымен 8 топ анықталды. Қымбат достар, соңғы жолдаманы сіздер алдағы уақытта интернет желісінен, әлеуметтік желіден біле аласыздар. Оны ұйымдастыру алқасы және қазылар алқасының шешімімен сіздерге айтатын боламыз. Баршаңызға рахмет. Жайдарманның жайдар сайыстан жолыққанша аман сау болыңыздар.